Ya aslında katlamasında. Katlamada jasınızda sorabı otormuz, kosunuz. Bizim ha, bizim ha, koyun terisinde şıdaydı. Sizler nerede 10% hakimiyetsizler, onlar. Міне біз ұсынысымызда 1% қол қойдырып әкеліп беріңізші контрактіңіздер. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің Шымкент қаласы бойынша департаментінде су ресурстары маркетинг жауапкершілік шектеулі серіктестігінің суды таратушы желілер арқылы беру және сарқынды суларды бұру қызметтері бойынша 2023-2026 жылдарға арналған тарифтер мен тарифтік сметалар жобасы қаралуда. Жария тыңдаудағы тартысты талқылауда серіктестік басшысы ұсынысын жеткізді. Жоба бойынша суға орташа есеппен 1,52% өсім. Ал кәріз жүйесіне 30-67% өсім қосылуы мүмкін. 1,5% емес, 10% сұрап отырмыз сізден. 10 суға, 37 канализацияға. Себебі айлық пен инвест программа. Республикада суға ең қымбат тариф Ақтауда, сосын Қарағанды, үшінші орында Шымкент қаласы деп статистиканы келтірді департамент басшысы. Біздің департамент бағанағыдай заң аясында жұмыс істеп отыр. Бізде өздеріңіз білесіздер, бұйрықты қайтадан айтамын. Екі мемлекет орган бекіткеннен кейін біз заключение қорытынды қараймыз. Қалай береді қорытынды, солай екі жақпен кездесіп сөйлесеміз. Қорытындыны біз алып, әкім басқа қорытынды қойып бер деп айта алмаймыз ғой. Ол әкім күніге квартал сайын халықпен кездесіп отыр. Халықтың айқай-шуын естіп отыр ол кісі. Ол кісі айтып отыр, бізде нақты су қымбат. Суды бізде тозу 47%. Биыл қоя тұрайық, келесі жыл қарайық осы мәселені деп отыр ол кісі. Бір жылда ештеңке өзгеріп кетпейді деп отыр. А канализация, айтып кетейінші мен. Канализацияда бізде 77% қызыл зонадамыз дейді. Иә, канализациясын келісеміз, қолдайық деді. 30% болса, бағана соңғы баға қанша тенденция деді? 10%-ға өзгереді деп еді. Хорошо, канализацияны қарайық деді мәселені. Ол бойынша 10 қорытынды беріп отыр. Су бойынша қанша ақша салынған деді? Біз 1 миллиард дейміз, 1 миллиард деп жұмыс істей берсін деді. Тариф мәселесі өзекті, сондықтан талқылауға халық қалауларынан бастап жергілікті биліктегілер міндетті түрде қатысу керек деген пікір де айтылды. Су 1 миллион адамның егер ол отқан әкім осындайға да қатыспайды. Біз 10 адам кеше талқыладық. Бір айтқан әңгімеміз тыңдалмады. Орынды, иә, дұрыс айтасыз, орынды. Неге келмейді солай? Біз шағырып алып қоғамдық кеңесті қайтадан қарайық осы мәселе. Бір әкім айтты, бітті деген сөз болмау керек. Сондықтан мен егерде біз қызықсыздыққа жеткеннен кейін тарифті қарайтын болсақ, ол кеш болады. Кеш болғанда авария болғаннан кейінгі істің не керегі бар ол? Қыстың күні көшеде жарылып жатса, давлениені көтеріп жатқан кезде жарылып жатса, көшеміздің бәрін су басып жатса, онда не керегі бар? Біз соған жеткізбеуіміз керек. Егерде екі дейін, үш дейіннен болатын болса, біз сізге қолымызды ешкім байлап отқан жоқ ана жаңағы министрлікте. Егерде осы жақта шешіп біздің қолдауымызды алсаңыз, ол жақтағы адамдар қабылдайды. Екі дейін деген не ол? Түк те емес. Бұл екінші. Суға кәріз жүйесіне тарифті көтеру бойынша монополист субъектісінің өтінімі заң бойынша жария тыңдауларды қаралады. Оны бекіту бойынша шешім бір айда қабылданады. Шынар Оразова, Амантай Өлбеков, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.